Оңтүстік Қазақстан облысындағы Қазығұрт ауданының дихандары алғаш болып бидайға орақ салды. Өңірде бұл жалпы 810 мың гектар ауыл шаруашылығы дақылдар егілген. Егіс көлемі былтырғыдан 21 мың гектарға көбейген, ал Қазығұрт ауданының шаруалары 39 мың гектар жерге дәнді дақыл сепкен. Бұл өткен жылы қарағанда біршама артық. Дихандар үкіметтің жеңілдетілген бағамен беретін жанармайы және түрлі тыңайтқыштарды уақытылы алғандарын айтады. Ауа райы да қолайлы, егін бітік шыққан. Бүгінгі таңға орылатын көлем 1,5 мың гектар жер. Соның ішінде 700 гектар күздік бидай. Соның 400 гектарын бүгінгі таңға орып алдық. Орташа өнім 25 центнерден беріп жатыр қазір. Келесі жылға жоғары сапалы тұқым дайындаймыз деген ойдамыз. Осы жылы ауданымызға 3500 тонна жеңілдетілген жанармай бөлінген. Бағасы 113 теңгеден. Қазіргі уақытта шаруаларға осы бөлінген жанармайдың бәрін жеткізіп беріп жатырмыз.